Жүзнақты қадам ұл жоспарының 98-ші қадам үшін берінде жергілікті өзін өзі басқару бюджеті 2018 жылғы 1 қаңтардан бастап халық саны 2000 адамнан асатын 1062 ауылдық округте енгізілді. Ал 2020 жылғы 1 қаңтардан бастап барлық жерде енгізілетін болады. Дербес бюджетті енгізу ауылдық округтердің қаржылық мүмкіндіктерін кеңейтуге және салықтарды тікелей өз бюджетіне алуы арқылы жергілікті маңызы бар мәселелерді шешуде жергілікті өзін өзі басқарудың ролін күшейтуге мүмкіндік берді. Ауылдық округ бюджетіне салықтық түсімдерін жеті түрі және басқа да салықтық емес түсімдер сондай-ақ шығыстардың 19 бағыты берілді. 2018 жылға түзетілген жергілікті өзін өзі басқару бюджеттер кірістерінің жоспары 114 миллиард теңгені құрады. Заңнаманы жүзінде сапалы іске асыру мақсатында жергілікті өзін-өзі басқарудың дербес бюджеті мен коммуналдық меншігін енгізу жөніндегі іс-шаралар жоспары бекітілді. Жоспарға сәйкес ауыл әкімдері мен олардың аппараттары қызметкерлерін оқыту жергілікті өзін-өзі басқарудың дербес бюджеті мен коммуналдық меншігін енгізуге уәкілетті органдардың ақпараттық жүйелері мен деректер базаларының дайындығын қамтамасыз ету, ауыл әкімдері аппараттарының интернет байланысымен және компьютерлік жабдықтармен қамтамасыз ету бойынша шаралар көзделген. Шаралардың көбі орындалды. Ауылдық округ әкімдері мен олардың аппараттары қызметкерлерінің біліктілігін арттыру мақсатында оқыту жүйелі негізде жүргізілуде. Өз кезегінде біздің министрлік ағымдағы жылдың екінші жарты жылдығында бюджеттің 4-ші деңгейі енгізілген өңірлерде оқытуды жалғастырады. Анықтамалық ақпараттық материалдарды ұсына отырып, практикалық оқу іс-шаралары мен өңірлік семинарлар өткізілетін болады. Сонымен қатар іс-шаралар жоспарының бірқатар тармақтары әлі де орындалу сатысында. Бірінші, тіркелмеген жылжымайтын мүлік объектілерінің тіркеу. Іс-шаралар жоспарын іске асыру кезеңінде тіркелмеген жылжымайтын объектілерінің саны 88,2 мыңнан 13,6 мыңға азайды. Тіркелмеген жылжымайтын мүлік объектілерінің болуының негізгі себептері мынадай факторларға байланысты. Ресімделмеген жылжымайтын мүлік объектілері меншік иесінің Қазақстан республикасынан тыс жерге кетуі, құқық белгілейтін құжаттарының болмауы, жеке тұлғалардың құжаттарды ресімдеуге ақшалай қаражатының болмауы. Заңнамаға сәйкес әділет органдарының функциясына тіркеу ғана кіретінін айта кеткім келеді. Әділет органдары адамды мемлекеттік тіркеуге жүгінуге міндеттеуге құқығы жоқ. Тіркелмеген жылжымайтын мүлік объектілерінің болуы ауылдық округтер бюджеттеріне салықтардың толық түспеуіне әкелуі мүмкін. Осыған байланысты әкімдерге әділет органдарымен бірлесіп құқықтарды мемлекеттік тіркеуге құжаттарды ұсыну қажеттігі туралы заңнаманың талаптарын халықтың арасында түсіндіру жұмысын күшейту қажет. Екінші, жылжымайтын мүлікке құқық белгілеу құжаттарын рәсімдеу үшін көрсетілген қызметтер құнын төмендету бойынша шаралар. Қазіргі уақытта жер учаскесіне құқықтарды рәсімдеу және мемлекеттік тіркеу кезінде өтініш берушінің шығыстары жерге орналастыру жобасын әзірлеу мен жер учаскесін шекараларын белгілеудің бәсекелес ортада болуын ескере отырып, орташа алғанда 27 мың теңгені құрайды. Өз кезегінде өтініш берушінің белгіленген тәртіпте пайдалануға енгізілмеген тұрғын үйге құқық белгілеу құжаттарын ресімдеуге жұмсайтын шығыстары орташа алғанда 31 мың теңгені құрайды. Осыған байланысты ауыл тұрғындарына көмек көрсету үшін 1-2 жылдық өтпелі кезеңге аталған қызметтерді жеңілдік шарттарымен ресімдеу мәселесін пысықтауды ұсынамыз. Атап айтқанда, ақпарат және коммуникациялар министрлігіне азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясымен бірлесіп жер учаскесі бойынша, инвестициялар және даму министрлігіне ақпарат және коммуникациялар министрлігімен және әкімдіктермен бірлесіп тұрғын үй бойынша. Үшінші, жылжымайтын және жылжымалы мүлік жөнінде деректер базасын өзектілендіру. Жоспарлы жұмыс барысында толық емес мәліметтер мен қателіктер саны 2,3 миллионнан 294 мыңға дейін қысқарды.
ең көп толық емес мәліметтер ішкі істер министрлігінің автомобиль деректер базасында. Осыған байланысты қаржы министрлігі, әділет, ішкі істер, ауыл шаруашылығы министрліктермен бірлесіп, деректер базаларын мәліметтерін өзектілендіру бойынша жұмысты жеделдету қажет. Төртінші, уәкілетті органдардың ақпараттық жүйелері мен деректер базаларын интеграциялау. Ақпарат және коммуникациялар министрлігінің ақпараты бойынша, бірінші, әділет министрлігінің жылжымайтын мүлік тіркелімін, қаржы министрлігінің салық төлеушілердің және салық салу объектілерінің тізілімі, екінші, ішкі істер министрлігінің сервистік орталық, әділет министрлігінің жеке тұлғалар және заңды тұлғалар, үшінші, ауыл шаруашылығы министрлігінің жер кадастр және қаржы министрлігінің салық төлеушілердің және салық салу объектілерінің тізілімі, ақпараттық жүйелер мен деректер базалары интеграциялау бойынша дайындық жұмысы аяқталды. Ауыл шаруашылығы министрлігінің жер кадастры, ақпараттық жүйесі мен әділет министрлігінің жылжымайтын мүлік тіркелімі деректер базасын толық интеграциясы ағымдағы жылғы бірінші жарты жылдықтың соңына дейін күтілуде. Сонымен қатар, ішкі істер министрлігінің сервистік орталық және қаржы министрлігінің салық төлеушілердің және салық салу объектілерінің тізілімі, ақпараттық жүйелерін интеграциялау жұмысы әлі басталған жоқ. Мазмұндалғанның негізінде ақпарат және коммуникациялар министрлігіне үйлестіруші орган ретінде, сондай-ақ ішкі істер және қаржы министрліктеріне жоғарыда аталған жүйелерді интеграциялау жөніндегі жұмысты жеделдету қажет. Қазіргі уақытта ауылдық округтерде бюджет пен коммуналдық меншіктің жаңа деңгейін енгізуге талдау жүргізілуде. Нәтижесі бойынша жергілікті өзін-өзі басқару институтын дамыту бойынша, оның ішінде жергілікті маңызы бар мәселелерді тиімді және дербес шешу үшін қосымша салықтық және басқа да түсімдерді беру бойынша шаралар қабылданатын болады. Жоғарыда аталған жұмыстардың нәтижесі бойынша жергілікті өзін-өзі басқаруды одан әрі дамыту жөніндегі тиісті ұсыныстар үкіметке енгізілетін болады.